Атырауда тұңғыш президент елбасы кітапханасының көшпелі көрмесі аясында ұйымдастырылған шаралар жалғасып жатыр. Бүгін Халел Досмұхамедов атындағы Атырау мемлекеттік университетінде Назарбаев моделі, стратегиялық болжам және прагматизм атты халықаралық ғылыми тәжірибелік конференция өтті. Жиынға 5 елден келген сарапшылар, жоғары оқу орнының оқытушылары және студенттер қатысты. Еліміздегі көмірсутегі шикізатының 60%-дан астамы орналасқан мұнайлы Атырау инвестиция тартуға қолайлы өңір саналады. Қазақстанға келетін инвестицияның 1/3 бөлігі шоғырланған өңірдегі теңіз қашаған сынды кен алаңдары әлемдік мұнай алпауыттарын қызықтырып отыр. Елбасының сара саясаты мен елдегі тұрақты экономикалық ахуал әлем елдерінің назарына ілікті. Нұрсұлтан Назарбаев ілі бірлікті Қазақстанның... Біз Қазақстанда және оның президенті Нұрсұлтан Назарбаевты әріптес қана емес қандас бауыр деп білеміз. Елбасыларыңыздың әлемдік саясаттағы рөлі жалпы түркі тектес халықтардың мақтаныш екенін мойындауымыз керек. Іс-шара Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті елбасы кітапханасының Нұрсұлтан Назарбаев дәуір тұлға қоғам атты көшпелі көрме жобасы аясында өтіп жатыр. Конференцияның мақсаты елбасының қоғамның тұрақты дамуындағы еліміздің экономикалық және әлеуметтік саяси жаңғыруындағы Қазақстан Республикасындағы мемлекеттік басқару жүйесін реформалаудың рөлін талқылау деген шараны ұйымдастырушылар. Негізгі жоспарымыз барлық аталықтарға осы 27 жылдың ішіндегі елбасы басқарған мемлекетіміздің жетістіктерін және қандай қиындықтан өткен және болашаққа қандай бағдар, болашақты осы жастарға көрсетіп, негізгі біздің ойымыз осылай. Конференция жұмысының тағы бір бағыты еліміздің тұңғыш президентінің сыртқы саяси бастамалары. Сонымен қатар кездесуде жаңа жаһандық ақиқатта жаңғырудың қазақстандық үлгісі де талқыланды. Арыстанбек Кенже, Амантай Матинов, Жандос Рахматуллин, Хабар 24, Атырау.